Балалар, сәлем! Бүгін біз сендермен осындай тамаша ойыншықтың көмегімен түстерді үйренетін боламыз. Видеоны соңына дейін қара, міндетті түрде біздің арнамызға тіркел. Балақай, сен бұл жерде қандай түстерді білесің? Айтып берші. Егер де сен бұл түстерді білмейтін болсаң, менің соңымнан қайтала. Қазір біз ең маңызды түстерді үйренетін боламыз. Балақай, бұл қандай түс? Бұл қызыл түс. Бұл сары, бұл жасыл, ал бұл көк түс. Балалар, қане, қайтадан қайталаймыз. Бұл бізде жасыл түс, бұл қызыл, бұл көк, ал бұл сары түс. Міндетті түрде менің артымнан қайталаймыз. Қанеки, бұл қандай түс? Бұл қызыл, бұл сары, бұл жасыл түс, ал бұл көк түс. Балақай, сен түстерді жаттай алдың ба? Қанеки, ендеше қайталап берші. Қане, түстерді тағы қайталап шығамыз. Бұл бізде жасыл түс, бұл сары, бұл қызыл, бұл көк түс. Балақай, жарайсың. Сенің бұл түстерді жаттап алғаныңа сенімдімін. Міндетті түрде түстерді қайталап жүр. Келесі кездескенше!